Жеке және қозғалыс тірек жүйесінде ауытқулары бар балаларға арналған медициналық әлеуметтік мекемеде әлеуметтік қолдау мен сауықтыру тақырыбына арналған семинар өтуде. Төрт күн бойы семинар аясында балалардың жағдайы бақыланып, оларға кешенді сипаттағы арнаулы әлеуметтік қызметтерді ұйымдастыру бойынша ұсыныстар беріледі. Аталмыш семинар Самұрық-Қазына Траст корпоративтік қорының қаржылық қолдауымен өтуде. Алматыдан келген кеңес орталығының мамандары мекеменің қызметкерлеріне кешенді сипаттағы арнаулы әлеуметтік қызметтерді ұйымдастыру бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Семинарда қызмет алушылардың жай-күйін және анықталған жеке қажеттіліктерін бағалау арқылы жаңа ғылыми негізделген психотүзету және нейрокогнитивтік тәсілдерді пайдаланудың маңыздылығы түсіндіріледі. Данный семинар инициирован. Жеке когнитивті мотивациялық терапия аясында балалардың ауыр санатымен жұмыс істеудің жаңа тәсілдері қарастырылған. Себебі бұл тәсілдер кеңес орталығы базасында сыналды. Өз тиімділігін көрсетті. Балалар өте жақсы әлеуметтеніп, қалыпты өмірге бейімделе алады. Бірақ ол үшін мамандарда тиісті білім болу керек. Осыдан кейін Италиядан келген серіктестер психоматрика институтының директоры Франко Баскайни қосылады. Ал Розелла Мэри 15 жылдан бері біздің орталықпен жұмыс істеп келе жатқан жетекші физиотерапевт. Бүгінде медициналық әлеуметтік мекемеде 143 бала бар. Оның барлығы күндізгі емдеу шараларына келіп тұрады. Аталмыш семинар ата-аналар мен мекеме мамандарына тірек қозғалыс және психоневрологиялық ауытқушылықтары бар балаларды емдеуде қажетті әдістерді біліп үйренуге мүмкіндік береді. Семинар очень полезен, очень необходим. Семинар өте пайдалы. Біздің мекеменің қызметкерлері үшін өте қажет. Семинарға тәрбиешілер, еңбек терапевтері, дефектологтар, әлеуметтік жұмыс мамандары қатысады. Барлық мамандардың білім алуға мүмкіндігі бар. Кеңес командасы берген пайдалы білімді біз болашақта мекеменің жұмысына енгізетін боламыз. Кеңес орталығының қызмет алушыларының клиникалық, психологиялық, педагогикалық ерекшеліктерін теориялық және практикалық зерттеу қызмет алушыларымен тіпті ең ауыр жағдайда кешенді жұмыстың түпкі нәтижесі баланың әлеуметтік бейімделуіне, әлеуметтенуіне көмегін тигізері анық. Кәусер Айдаятқызы, Мирас Құмарғалиев, Елнұр Нұрайхан, Алтай ақпарат.